Assalamu alaikum dostlar. Bugün men üçin bir kızıktı video bolayın depti. Öykeni men bugün sizlermen birge mana keramogranitti teskelip otırmın. Ne üçin tesemiz desek, öykeni mana jerde bizde palatin sushitilde mana sürgün iletin jer bar da. Bırak osı sürgün iletin jer üydegi biröwge kelin, biröwge jenje, biröwge apkeleriniz onu arnayı sürgün iletinmen ілу керек дейді. Яғни осыны біз мына жерге қойғымыз келіп отыр. Ол үшін біз не істедік? Біз мына карандашпен тесетін жерді белгілеп алдық. Бізде дрель бар. Бізде арнайы осы керамогранитті тесетін осындай бір тескіш бар. Осы арқылы біз сіздермен қалай тесу керектігін көреміз қазір. Одан бөлек, керамогранит кафеде тескеннен қарағанда әлде қайда қиын. Сол себептен осындай ыдысты алдым, осыған қас суы толтырамыз. Не үшін керектігін алда түсіндіремін. Сонымен бастаймыз. Мен мына тескішті дрельге қойдым. Және былай бір рет тесем, кішкентай жұмыс жасаймын, 30 секунд, 10 секунд. Кейін оны біздің алдын-ала айтқан суға бетіп батырып отырамын. Оны қазір процесс барысында көріп отырасыздар. Сонымен біз мына тескішпен тесіп болдық. Айтайын, мен осыған дейін басқа бірнеше осы керамогранит тесетін тескіштері пайдаланған, оның барлығын қалған. Мұны мен тастақтан 500 теңгеге алдым. Кафель кесетін тағы да басқа бірнеше түрлі тескіштер бар осындай. Оның барлығы далбаса, осы соңғы алғаным, міне осы қаншама тесік жасадым, кемінде бір 10 шақты тесік жасадым осымен керамогранит бойынша. Ал қалғандары барлығы бірден сынып қалады. Бұның ең басты қағидасы тестіңіз суға салдыңыз, тестіңіз суға салдыңыз. Міне сол кезде ғана бұның тиімділігі жоғары болады. Пайдаланып көріңіздер. Сүлгілетінің өзімен бірге осындай заттары бар. Мына осы бір қоңыр заттарды біз мына жерге кіргізіп шықтық. Енді осыны трельмен әрі қарай былай кегізіп қоямыз. Сонымен болдық. Дәл қазір жарық қабырғаны бірге суырып алса ғана болады тек. Сонымен достар, егер де сіз біздің үйге келіп жатсаңыз, сүлгіні міндетті түрде осы жерге іліңіз. Мына жерге келмеңіз, ә?